Ақтау қаласында спортшы Валерия Шалинованың ісіне қатысты сот процесі аяқталды. Қылмыстық іске нүкте қойылды. Жас қызды айуандықпен өлтірген өзінің танысы 22 жылға сотталды. Оның кінәсі барлық айғақты заттармен дәлелденіпті. Сот отырысы жабық күйде өткен. Қылмыскер үкім оқылған соң бірден абақтыға әкетіліпті. Бұл дерек 9 ай бойы қоғамдық толқу тудырған еді. 21 жастағы спортшы қыздың өлімі өткен жылы жазда елді дүрсілкіндірді. Оның денесі маяк су арнасы маңынан табылған болатын. Марқұмның жігіті бірден күдік келінді. Ол бойжеткеннің дәрменсіз күйін пайдаланып ұрып-соғып азғындық жасаған. Қылмысын жасыру үшін қызды тұншықтырып суға тастапты. Қаскөй 22 жылға бас бостандығынан айырылды. Ол қатаң режимдегі колонияда жазасын өтейтін болады. Одан бөлек марқұмның отбасына 16,5 миллион теңге материалдық шығын және жерлеу қаражатын төлеу тиіс. Суд вынес приговор. Рассмотрел и вынес объективный приговор. Сот істі әділ қарады және объективті үкім шығарды деп есептеймін. 22 жыл мерзімге кесті. Шешімге қанағаттанамын. Мұның бәрі көңілге демеу ғана. Қыршынан қиылған қызымды қайтара алмаймын. Сол жаныма батады. Сотталушы Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 99-шы бабы, кісі өлтіру және 121-шы бабы, яғни сексуалдық сипаттағы зорлық-зомбылық әрекеттер бойынша кінәлі деп танылды. Сторона потерпевшей довольна приговора, суд признал виновным. Айыпталушы сотта өзін еркін ұстады. Ол жасаған қылмысын мойындамады. Үкіммен келіспейтінін айтты. Менің ойымша олар апелляциялық шағым түсіреді. Сот шешімінің күшіне енуіне әлі 15 күн бар. Бастапқыда полицейлер қылмыстық істі суицидке дейін жеткізу бабы бойынша қараған. Қоғамдық толқудан кейін құқық қорғау органдары қылмыстық істің баптарын өзгертті. Сотталушының кінәсі куәгерлердің сөзімен, заттай айғақтары мен сараптамалардың қорытындысымен толықтай дәлелденді. Жасұлан Мұхан, Мұхағали, Нұрдәулет, арнайы ТДК 43 үшін Маңғыстау облысынан.